Жедел ақпарат. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Қазақстанда және әлемде болып жатқан жаңалықтарды алғашқылардың қатарынан білгіңіз келсе, лайк және подписаться таңбаларын басып, біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. 17 қазан 2025 жылғы Астана, Алматы және Шымкенттегі айырбастау пункттеріндегі доллар, еуро және рубльдің орташа сауда курстарын ұсынды. Республика ұлттық банкінің ресми мәліметі бойынша, доллардың бағамы 539,56 теңге, еуро 627,35 теңге, рубль 6,84 теңге. Астана: доллар сатып алу 536,6 теңге, сату 542,6 теңге, еуро сатып алу 624,5 теңге, сату 632,6 теңге, рубль сатып алу 6,734 теңге, сату 6,90 теңге. Алматы: доллар сатып алу 538,3 теңге, сату 540,7 теңге, еуро сатып алу 626 теңге, сату 630 теңге. Айта кету керек, көрсетілген валюта курстары тек материал жазылған кездегі деректерге сәйкес. Уақыт өткен сайын шетелдік валютаның бағасы өзгеруі мүмкін. Бізді бақылауды жалғастырыңыз. Сау-саламат болыңыз!